Зейнетақы қорындағы қап қаражатты қымқыру ісінде тағы бір фигурант пайда болды. Алматы қалалық сотының мәліметінше Мегатранс Азия серіктестігі директорының орынбасары Талғас Тұртаев та қаржы жымқырғандардың қатарында екен. Күдіктіге қатысты қазір тергеу амалдары жүріп жатыр. Соттың шешімімен ол 3 айға қамауға алынған. Есте болса, бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорының бұрынғы төрағасы Руслан Ерденаев 5 миллиард теңгені бұқпантайлап бас пайдасына жаратты деп айыпталып отыр. Ол өзінің нөкерлерімен бірлесіп, әлгі ақшаға Бузгул Аурум компаниясының облигацияларын сатып алған. Әккі амалға барғандарға қатысты тергеу амалдары әлі аяқталған жоқ. Сондықтан сот оларды абақтыда уақытша ұстау мерзімін тағы бір айға ұзартқан.